18-ші қазан рухани келісім күні. Бұл мерекенің дәстүрлі аталуына негіз бар. 1992 жылы Алматы қаласында бірінші дүниежүзілік рухани келісім конгресінің өтуінен бастау алады. Міне содан бері татулыққа үндеу, өзара түсіністік, мейірімділік пен көршіге көмек күні ретінде маңызға ие. Қадыр Мырзалин атындағы мәдениет және өнер орталығында дін өкілдері және ұстаздардың қатысуымен мерекелік шара өтті. Бүгінде өңірде 8 конфессия бойынша 80 діни бірлестік жұмыс істеп жатыр. Бірлік берекенің бастауы. Бұл ретте халықты жақсылық пен ізгілікке шақыратын дін өкілдерінің маңызы ерекше. Рухани қауымдастық өкілдері өңірде өткізілетін қоғамдық шараларға белсенді қатысып келеді. Жиындарда рухани тәрбие, дінаралық келісім мәселелері талқыланады. Қоғамның қозғаушы күші жастар арасында да тәрбие жұмыстарын жүргізеді. Сонда дәріптейтін мейрам қазақи стилде. Салт-дәстүрімізді дәріптей отырып, сондай шара өткізді. Онда өзіміздің қазақилығымызды танытып, қазақ бана дәстүрімізді дәріптедік. 150-ден астам адам келіп отыр, барлық не бірлестіктер келіп отыр. Бұл жолғы мерекелік шарада көпшілікке достық спектакль ұсынылды. Туындының режиссері Нұржігіт Сейтмахамбетов. Қойылым сюжеті үш түрлі дінді ұстанатын достардың қарым-қатынасына құрылған. Өзге сенім өкілдерінің бір-біріне құрметі тұрып жатқан мемлекетіне деген шексіз махаббат суреттеледі. Ол басқа нені ұстанғанымен де, сен де ол да сенің оның көзқарасында, сен де басқа нені ұстанатын дінді сондықтан бір шаңырақты өмір сүріп жатсыңдар. Бұл Қазақстан мемлекет. Кім болсаң да, қай дінді ұстансаң да, бірақ сол жердің заңын, сол жердегі басқа да ұлт өкілдерін ұстанған дініне құрметпен қарап, ауызбіршілікте өмір сүрейік деген сондай ой жеткізсе деп ойлаймын негізі. Бейбітшілік пен ауызбіршілігі бар елдің болашағы жарқын болары хақ. Шара соңында өңірдегі діни тұрақтылықты сақтауға үлес қосып жүргендерге алғыс хаттар табысталды. Ажаргүл Әлиева, Асланбек Саламатов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.